Эфирда Дагыстан радиосы. Амансыңыз ба, үңізге ашылык аяулы радиотыңлаушылар. Бүгін 30 октябрь, дүйсенбі күн, заман 11:25 дакыйка. Соңғы хабарларды береміз. Махашкала қаласында белгілі Дағыстан политикалық, ем өкіметлік әрекетшісі Жаладин Карпмасовтың туғанылы 140 киллығы иге кепте белгіленді. 27 октябрь күн Максим Горький атындағы Орыс драма театрында шатлықты ені болып өткен. Шартлықта Дағыстан Республикасының правительство председателінің кесек заманға борышын толтырушы Абдусамат Гамидов, министерстволарының ведомстволарының жетекшілері, солай оқ республиканың культура әрекетшілері ортақшылық еткенлер. Соңында болса, қызықлы музыкалы концерті болған екен. Дагыстан Республикасының правительство председателінің кесек заманға борышын толтырушы Абдусамат Гамидов Дербент қаласында іші қыдыруман болып келген. Онда оңайлы қала юсығын кеплеу деп аталған программасының рамкасында азбарлардың әлдері қала екенін қарап шыққан. Абдусамат Гамидов айтылған қаладың Агасиев орамы бойынша 13-ші, 15-ші, 19-ші үйлердің ерділерінде баратаған құлықлардың дүрісі қала екенін қараған. Құлық бардырушыларман хабарласқан, ем соңында оларға қайбір тапшыруларында берген. Республикадың юстиция министерствосының баспасы сұжбасы білдіре таған кепте, Дағыстан Республикасының председателінің борышын кесек заманға толтырушы Абдусамат Гамидов екі бұйрыққа қол басқан. Бұлақтың ашыландыру бойынша, статс-секретарь Дағыстан Республикасының юстиция министерінің орын басарына Муслим Курамагамедовты беркіткен. Оға дейім ол бөлік начальнегі болып, мұнда құлдық жүрткен болыпты. Басқа распоряжениесімен Дағыстан Республикасының юстиция министерінің орын басары, Дағыстан Республикасының юстиция министерствосының саулы дүниялық судьяларының әрекетлерін ұйғынлауды қанағатлау бойынша управление начальнигі етіп Ризван Патахов Юлдас бергітіленген. Айтып озайық, екі дережеде вакантлы болып тұрған екен. Дағыстанның өкімет педагогикалық университетінде шатлықлы әлді оқытушы үйін ашу болған. Оқытушы үйінде республикадың педагогылары үшін түрлі-түрлі шаралар болай ақылар. Оларға мұнда литературалық эм-конструктивлік көмеклері әрдайым беріліп тұрмаға деп қаралады. ДГПУ-дың ректорының борышын толтырушы Марина Магомедовадың айтуы бойынша, оқытушы үйі яс педагогылардың кеспілі йосыда қатынасу ете таған еріні айланмаға керегі ашық ембергілі. Олардың ұсталығын көтеру, педагогикалық сұлыбын тұту. Қызыл лента рамкасының акциясында рак маразының барлығының яды йоқлығының әлін білу тоқтастыру бойынша республика ерінде 300 қысқа яқлы тергеуін еттіргенлер демеге керек. Оның ақында Дағыстан Республикасының денсаулық министерствосының баспас службасы білдіреді. Саулы елімізді юртіле таған саулық эстафетасын Дағыстан басты хош көріп алған болған. Сөйтіп 27-28 октябрь күнлерінде өзлерінің денсаулықларын тергетпеге сүйген әрбір қысқа яқлы, тегін йосықта өзлерін еге етіп қаратпаға амалы болғанлар. Онкология маразына бәрі яқлы тергеу еттірмеге. Қатын қыздардың 90% қайдай болса да патология барлығын ашқылаған екен. Асылында мастопатия бар болып шығады демеге керек. Білдіруге көре, әрбір қысқа яқлы көкірек ракынан өзін қаратпаға керегі бар болып шығады екен. Біз білдіріп кеткен кепті өткен дюма күн 27 октябрьде Махашкала қаласындағы поэзия театрындағы сценадан «Ятлаулар емгерлар естілініп тұрдылар» демеге керек. Онда сол күн Ноғай культурасының күні өткөрілді. Шарадың ортақшылары язушылар емшайырлер, халық алатылар емдрама театрының артистлері болғанлар. Қонақылар елғыс вақытында ана тілін эм-культурасын сақлау мәселелері ақында хабарлағанлар. Бір оқ заманда ясларды Ноғай қалымжасын үйренуге тарту ақында да айттылар. Ноғай шайыры Гүлфира Бекмұратованың айтуы бойынша мұндай шаралар бек керек. Неге десе, соңғы заманда біз өз тілімізді йойып барамыз. Балалар бала бауларынан алып, ана тілінде сөйлемейділер. Сонан себеп,
ана тілін ем культурасын кен кептеге айу керекті зат болып қалады. Өз халқының әдетлерін жоймас үшін, сосында еологсылар тез-тез өтсе, игі болар еді. Кештікте басқа мүлеттердің вәкілдері де ортақласқанлар, ем үйкен қызықсын оман шарады қарағанлар. Спорт. Быйылдың 16 ноябрінен алып 20 ноябріне дейім, Қасайұрттың Гамид Гамидов атындағы спорт үйінде, яслары 20 ясына дейімгі ясяуқа арасында еркін күрес бойынша Сауда Россиялық базлас өткөрілмегі деп қаралады. Соңы кере сосындай базлас 2013 жылда өткөрілген болған. Оның ақында Дағыстанның спортлық күресінің федерациясының генералық секретары Апшин Апшинов білдіреді. Білдіруге көре, базлас 10 шеккілі категорияда өткөрілуік. Соның ішінде шеккілі категориялары 79-82 килограммға дейін. Базластың бас судьясы етілініп, халықлар ара категориядың арбитрі Гамзат Абасов бекітілінген. Ауа әлері қалай болайық екен. Дағыстанның гидромет орталығы білдіре таған кепте бүгін республикамыз бойынша ауа ашық болотлы, қысқа болжалға ямыр яумаға деп қаралады. Күндіз ауадың делылығы 12 градус. Ел асылында күмбатардан алып еседі, ем оның күшілігі секундады 3-4 метрге етеді. Дымқылық 65%. Күн көзінің туы ертеңгі 6 сәт 21 дақиқада болған, ем оның оңуы 16 сәт 44 дақиқада болайық. Сонымен күннің ұзынлығы 10 сәт 23 дақиқа. Теңізде судың делылығы 16 градус. Біз соңғы хабарларды бердік. Онымен сізді таныс еткен Зафира Магомедова.